қазақстанның сегіз қаласында жалдамалы 13 тұрғын үйдің құрылысы басталады атап айтсақ бұл петропавл өскемен алматы шымкент Қызлорда, орал сондай ақ павлодар мен қарағанды қалаларында жұмыс қызуы тиіс бұл баспаналарды келес жылы халық көлігіне, елігіне тапсыру көзделіп отыр яғни 2016 шылы жылы төрт астам отпасы қоныс тойын тойламақ нұрлы жол бағдарламасының аясында жүзегі асырылып жатқан мұндай ауқымды жұмысты бәйтері холдингі қол қалған. жалдамалы тұрғыны бюджетке қарайтын мекеме қызметкерлеріне әскерилерге шетелден оралған қандастарымызға сондай ақ әлеуметтік жағынан аз қамтылған бұдан бөлек жас бұл баспанадан қалысқа алмайды жалдамалы пәтер иелері жылжымайтын мүліктерін бес жылдан кейін сатып ала алады ал биыл бағдарлама бойынша жеті мың бір астам пәтерді қолданысқа беру көзделген қазір оның жартысынан астамына отандастарымыз қоныстанып үлгерді баспана құны нарықтағы бағадан анағұрлым арзан жалға ө, төлейтін жаңағы төлемақының мөлшері алматы және астана қалаларында бір мың бір жүз керек ал басқа өңірлерде болса 923 теңгеден аспайтын мөлшерде құралу керек сонда мысалы бір екі бөлмелі пәтер шамамен 40 шаршы метрлік пәтер болатын болса алматы астана қалаларында 44 40 қырық мың шамасында жаңағы ай сайынғы төлемақы болады